Бүгін анам екеуміз азық түлік алуға базарға бардық. Бұл базардың көкөніс сататын бөлімі. Біз жүгері сатып алдық және де біраз жаңғақ. Үйге келіп жесек, дәмі онша емес екен, біраз ашты. Сонымен қатар кір сабын, тышқанға батарея алдық. Палауға арнап ноқат аламыз. Айтпақшы, біз ақсеркенің осындай түрін аламыз, ол арзанырақ болады. 1 килограммы 3 доллар. Бір қорапта 20 килограмм болады. Сол жердегі ер адам қорапты көлігімізге дейін апарып берді. Және де тауықтың төсі мен қанатын алдық. Көп жұмыс істегеннен кейін мен өзіме осындай сыйлық сыйлаймын. Бұл шоколад қымбат тұрады, 1 килограммы 30 доллар. Мен 100 граммын ғана сатып алдым. Осымен болды, сау болыңыздар.